Сәлеметсіз бе, құрметті көрермен, арнамызға қош келдіңіз. Қазақстандықтар үшін өте жақсы жаңалық. Шілде айында қазақстандықтар неше күн демалады? Осы сұрауға жауап іздеген болсаңыз, онда арнамыздағы подписчиктер жайында бір ғана лайк түймелерін баса кетуді ұмытпаң. Әрбір басқан лайкың үшін Қабатолла қабырғасын ұстаусызге нәсіп етсін. Ал онда біз бастадық. Шілде айында қазақстандықтар 11 күн демалады. 5 күн жұмыс істейтін мекеме қызметкерлері 6, 7, 8 және 9 шілдеде демалады деп хабарлайды. Алматы.кз ақпарат агенттігі. Демалыс күні 1 шілдедегі сенбіден 7 шілдедегі, яғни жұма ауыстырылды. Сонда яқы 1 шілде жұмыс күні жалпы шілде айында қазақстандықтар 11 күн демалады. 2 шілде демалыс күні 6, 7, 8 және де 9 шілде Астана күніне орай мереке. 16 және 15 шілде демалыс күндері. 22-23 демалыс күндері, 29-30 демалыс күндері болып есептелінді. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз, сау-саламат болыңыз.